Таң нұрлы болсын ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Елдегі денсаулық сақтау жүйесін қарқынды дамыту үшін емдеу орталықтарын толық сандық форматқа көшіру керек. Бұл туралы Алматыда өткен жиында мәжіліс төрағасының орынбасары Гүлмира Есенбаева айтты. Депутаттың сөзінше, қазір республикадағы 4 өңір пилоттық жүйе бойынша сандық жүйеге көшірілген. Ал 2018 жылдың соңына дейін барлық аймақты тарту көзделіп отыр. Қалалық кардиология орталығының ұжымымен кездескен депутаттар мемлекет басшысының 100 нақты қадам ұлт жоспар бағдарламасының іске асуы мен отандық медицинаны дамыту бағытындағы жұмыстармен танысты. Жас мамандармен сұхбаттасып, олардың тұрмысы мен әлеуметтік жағдайына қанықты. Елбасының сіздер білесіздер берген тапсырмасы бойынша цифрлық Қазақстан бағдарламасы жасалып отыр. Біздің қазіргі келіп бұл жағдайды ауруханаларды көріп отқанымыз сол денсаулық сақтау саласында ақпараттандыру цифровизация қалай жүріп отыр. Себебі бір ауруханадан мысалы бір ауруды 7-ші больницадан осында ұстырған екен. Сонда ол ауру жеткенше ол ауру туралы барлық мағлұмат осы больницаға алдын ала түсу керек. Биыл азық-түлік корпорациясы қостанайлық дихандардан 643 мың тонна астық сатып алатын болды. Үшінші сұрыпты бидайдың бір тоннасы 42 мың теңгеге бағаланып отыр. Бұл фермерлер үшін тиімді деп есептейді облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының өкілдері. Себебі алдағы көктемгі дала жұмыстарына дейін шығындарды жауып, техниканы сайлап алуға мүмкіндік беру керек. Корпорация биыл бидай сатып алуды электронды түрде жүзеге асырады. Бүкіл ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің арасында бірдей болу үшін, яғни бір гектарына 173 килограмм нормативімен саналған болатын. Яғни тек қана бидайдың егістерінің алқаптары 173 килограммға көбейтіліп, яғни әрбір адам өзінің көлемін, тапсыруға болатын көлемін есептеп шығара алады. Естеріңізге сала кетсек, Қостанай облысы былтыр 5 миллион тоннадан астам астықты ел қамбасына құйған болатын. Өнімнің орташа түсімі 12 центнерден кем болған жоқ. Оралда жаңа жылдық мереке күндері 4 бала пиротехникадан зардап шекті, абырой болғанда түгел аман, төртеуі де жеңіл желпі жарақат алған. Жалпы өңірде жаңа жылдық демалыс күндері 6 өрт оқиғасы тіркелген, соның бірі 1-ші қаңтар күні Оралда саяжай аумағында болды. Тұрғын үй түгелдей өртеніп кеткен. Оқиға орнынан адам сүйектерінің қалдығы табылып, сараптамаға жіберілген. Өрттің жалпы ауданы 20 шаршы метрді қамтыған. Қазіргі кезде табылған сүйек қалдықтарын тиесілігін анықтау мақсатында ішкі істер органдары тергеу шараларын өткізуде. Өрт сөндіру екі бірлік техника және жеке құрамның 12 адамы жұмылдырылды. Өрт себебі келтірілген шығым және күнәлі тұлғалар анықталуда. Петропавлда 34 жастағы азаматтан 12 грамм героин тәркіленді. Мұншалықта әрі көлемді есірткі 3000 адамды тәуелдетуге жетеді дейді тәртіп сақшылары. Аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Ал ұсталған азамат қамауға алынды. Есірткі бизнесімен айналысқан күдікті 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жалпы өткен жылы солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері есірткі заттарының заңсыз айналымына байланысты 332 құқық бұзушылықты анықтаған. С 2017 год на территории Северо-Казахстанского. 2017 жылы солтүстік Қазақстан облысы аумағында есірткі заттарының заңсыз айналымымен күрес саласында 332 құқық бұзушылық анықталды. Оның 126-сы ауыр және аса ауыр қылмыс. Оның ішінде 34 сату фактісі. Қылмыстық жауапкершілікке 220 адам, ауыр және аса ауыр қылмыс үшін 88 адам тартылды. 2017 жылы заңсыз айналымнан 450 килограммнан астам түрлі есірткі заттар алынды. Жақынан бірер ақпар, ақштың солтүстік шығысында қалың қар түсіп, боран соқты. Аязда күшейген. Суға орайынан 13 адам қаза тапты. Олардың 6-ауын үсік шалған. Нью-Йорк және Бостон қалаларында басты көлік жолдары жабылып, мектептер уақытша жұмысын тоқтатты. Мыңдаған әуе рейстері кейінге шегерілген. Қала әкімшілігі тұрғындарға жолға шықпауға кеңес берді. Ондаған мың адам жарықсыз қалған. Мұнда жел сағатына 85 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. Келеңсіз ауа райына орай Нью-Йорк штатында төтенше жағдай жарияланды.
Ауғанстан астанасы Кабулде жанкешті ланкес жасаған жарылыстан 15 адам қаза тауып, 20-сы жараланды. Терактіге жауапкершілікті Даиш тобы алған. Қаза тапқандардың көбі полиция қызметкерлері. Ланкес көшедегі шеру кезіндегі тәртіпті бақылап жүрген тәртіп сақшыларының қасына барып, өзін-өзі жарып жіберген. Осыдан бір апта бұрын Даиш Кабулдегі мәдени орталыққа шабуыл жасап, 50-ге тарта адамды мерт қылды. Сол жарылыстан 90-ға жуық адам жараланды. Боливияда президент Эва Моралеске қарсы шеру өтіп жатыр. Наразылық акциясын азаматтық топ өкілдері ұйымдастырған. Олар мемлекет басшысының 2019 жылға президенттік сайлауға өз кандидатурасын ұсыну жоспарын қолдамайды. Боливияны 11 жыл бойы басқарып келе жатқан Моралестің ары қарай президенттікке ұмтылмауын талап еткен петицияға адамдар қол қойып жатыр. Шерушілер елге жаңа өзгерістер қажет екенін алға тартты. Дегенмен Эва Моралес өз жақтастары оның билікте отыруын қалайтынын мәлімдеп келеді. Жасампа жылдардың жылнамасына баланған елбасының тәуелсіздік дәуірі кітабы сарапшылардың жоғары бағасын алды. Тарихи публицистика жанрында жазылған еңбекте тәуелсіздік дәуіріндегі аса қиынға соққан 5 жыл баяндалып, ел болу жолында кезіккен кедергілерді мүмкіндікке тәуекелді табысқа айналдырған сәттер нақты дәлелдермен жазылған. Кеңестік империяның соңғы жылдарынан бастап, тәуелсіз Қазақстанның бүгінгі күнге дейінгі кезеңін қамтыған маңызды еңбек тарихшылар мен түрлі сарапшылар тарапынан жоғары бағаға ие. Империяның саяси және экономикалық дағдарысы асқынған кезең қарапайым тілмен жазылған. Тәуелсіздік 93 жылғанмен арғы дәуірде әрі кезеңінен бастап, біз тәуелсіздік алғашқы келген кезде қалай басталды, қалай біз жолын өттік. Остыға келгенде бүкіл тарихи 30 жыл тарихымызды қамтыған еді. Бар жағдайды айтсақ, алғашқы 91, 92, 93 жылдар өте қиын жылдар соны қасында болғанбыз. Жауабын жүгіріп қарап шықтым кітапты. Көп нәрсе еске түсті. Тарихи публицистикалық туындының соңында тәуелсіздік жылдарында Қазақстанның қол жеткізген 33 жетістігі баяндалады. Онда тек саяси экономикалық нәтижелер ғана емес, сондай-ақ ұлтаралық татулық пен спорт, денсаулық сақтау сынды түрлі саладағы қомақты табыстар бар. Тәуелсіз Қазақстан әлем қауымдастығы мойындаған реформалар мен ғаламдық бастамалар көшбасшысы. Бірқатар халықаралық беделді ұйымдарға жетекшілік жасаған заманауи қуатты мемлекет. Қазақстанның жетістіктерін дамушы елдер қызығушылық пен зерттеу үстінде. Қазақстан өзінің ұлттық тарихында тұңғыш рет халықаралық дәрежеде мойындалған нақты шекараға ие болды. Соның нәтижесінде барлық шекаралық дау-дамайлар қаупіне тосқауыл қойылды. Бұл келер ұрпаққа жасалған баға жетпес тарту. Тәуелсіздік күні қарсаңында жарық көрген кітап қазірде ел кітапханаларына таратылуда. Әзірге екі тілде шыққан еңбекті болашақта Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аудару жоспарда бар. Елдос Сапарғали, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, сағат 13:00-де ұлттық арнада қайта қауышқанша.